Біз сізге басынан бастап өзіне нақты қағидалар қойған компанияны ұсынамыз. Бұл қағиданы берік ұстанатын, клиенттермен бірге өсіп келе жатқан және басқаларға көмектесуден аянбайтын халықаралық компания. Біз Атоми. 2009 жыл Атоми пайда болғаннан бері тұрақты өсуді көрсетті. 2020 жыл компанияның кірісі 1,9 триллион вонды құрады. Ал қатысушылардың саны 15 миллионнан асты. 2021 жыл қазіргі таңда компанияның мүшелері 29 миллионнан астам. Атоми әсерлі жетістіктерге жетті. Қолжетімді бағамен сапалы өнімдерді сату Атоми компаниясының бірінші кезектегі міндеті. Компания абсолютті баға мен абсолютті сапа қағидасын ұстанады. Атомидің барлық өнімдері, соның ішінде диеталық қоспалар, косметика, өмір салты өнімдері, азық-түлік, дизайнерлік киімдер өндірісі абсолютті сапа мен абсолютті баға қағидаларына сәйкес жасалған. Осының негізінде Атоми өз тұтынушылары арасында әмбебап куратор ретінде танылды. 5 жыл бойы Хемаким өзінің санатындағы ең көп сатылатын өнім болды. Оның табысы 1 миллион доллардан асады. Компанияның екінші бестселлері Атоми Селектив абсолютті тері күтімі жиынтығы. Оның жылдық табысы шамамен 1 миллион долларды құрайды. Жақсартылған ингредиенттермен қайта шығарылған Атоми Фейм жиынтығы тұтынушылардың шексіз махаббатына ие. Атоми 2010 жылы АҚШ-та басталып, содан кейін Азия, Оңтүстік Америка, Океания мен Европаға тарайтын бүкіл әлем бойынша 13 филиалын ашты. Жыл сайынғы импорттың арқасында Атоми 100 миллион доллар көлеміндегі экспорт көлеміне қол жеткізгені үшін экспорт товер сыйлығын алды. Атоми шынымен қатысушылар арасындағы жылы қарым-қатынас орнына айналды. Ол бүкіл әлем бойынша жылына 2000-нан астам семинар ұйымдастырады. Жақын арада Қытайда, Үндістанда, Ұлыбританияда бөлімшелері ашылды. Одан әрі Германияда, Бразилияда және Колумбияда Атоми бөлімшесін ашу жоспарлануда. Атоми абсолютті сападағы өнімдерді бүкіл әлемдегі тұтынушыларға абсолютті бағамен ұсынады. Атоми стратегиясының бірі жаһандық сатудың жаһандық ресурстары. Атомидің штаб пәтері Чхунчхон-Намдо провинциясының Конжу қаласында орналасқан. Кеңседегі жұмыс кеңістігі арнайы жобаланған және бірнеше аймаққа бөлінген. Компанияның айтуынша, дәл осы жұмыс орнының орналасуы қызметкерлері арасында шығармашылықты дамытуға көмектеседі дейді. Атоми парк есіктері әр апта сайын бүкіл әлемнен келетін қатысушыларға ашық. Бұл Атомидің барлық мүшелерін біріктіретін ошақ. Атоми тұтынушылардың өнімге қанағаттануына, сонымен қатар өмірде табысқа жетуіне кепілдік береді. Атоми компаниясы табыстың академиясын және компания басқаратын семинарларды қамтитын тұтынушылардың табысқа жету жүйесін құрды. Кез келген адам, тіпті жоғары біліктілік жоқ адам да табысқа жете алады. Сонымен қатар, көшбасшылар арасында бәсекелестіктің орнына Атоми компанияның барлық мүшелері бір-біріне табысқа жетуге көмектесетін өзара көмек жүйесін құрды. Тауар сапасын жақсарту үшін серіктес компаниялармен ынтымақтастық бұл Атомидің басты қағидасы болып табылады. Атоми желілік маркетингтің жаңа тарихын құрайтын компания. Әлемдік нарықты бағындыратын және сенім артатын компания. Клиенттер күткеннен Асып түсетін және табысқа жетелейтін компания, басқаларға қамқорлық жасайтын компания. Біз Атоми екенімізді мақтан тұтамыз.